Сәлем достар, сіздермен болған достар, менмін достар. Бүгін достар Новый Гренни ойнайтын боламыз. Өте тамаша Гренни деуге болады. Енді достар біз ойынды бастамаста бүгін қалаған нәрсемізді ойнасақ болады. Изи ойнайтын боламыз осы серияда. Иә достар, изи ойнаған кезде ойынды бастаймыз достар. Ыстыққа қоя тұрайық. Иә достар, мен қосылдым. Иә достар, кішкене біраз болып қалды. Иә достар, мына бірінші күн біраз болып қалды. Сондықтан достар, міне өте тамаша деуге болады мына Гренниді. Иә достар, міне тамаша, қараңыздар, өте тамаша. Достар, мен енді ойынды бастамасында мен тездетіп Греннидің жанына барам. Енді достар, тез баратын боламын осы серияда достар. Тез барып сейфке баруға болады маған достар. Сейфке барып қайтайық, ол үшін сейфке баруымыз керек біз. Бізге міне сейфке барамыз, міне достар сейфке бардық, енді ақтыра салу керек негізі. Міне қазір сіздерге Гренниді көрсетемін достар, тұрғандай. Достар бара беріңіздер, ана есік ашып қалған кезде ол өте аласыздар. Бізді көріп тұрған жоқ. Алдап кетуге болады достар. Алдап кетейік, міне міне алдайық. Достар осылай алдайық. Енді грампа келмейді ол бұяққа. Енді достар міне. Міне достар шақыра салайық осыны. Осымен шақыра салайық. Енді осы бізге не керек қой? Шақыра салған маңызды ғой. Секіріп кеттік, біз көрінбей қалдық. Мына жаққа грампа келмепті, қаяқта жүр енді грампа достар. Айналып бара салайық, соны айналып не ана. Абайлап. Міне қараңыздар, сөйлеп пауктың несі қағазы. Енді достар мен тездетіп барайық. Есікке жоғалыңыздар, қазір грампа бізді көріп қойып өлтіріп қоюы мүмкін. Енді достар біз қорқып тұрған жоқпыз, бірақ грампа жақта жүрген шығар деп ойлап тұрмыз достар. Енді достар мен тез барайын. Міне міне барайық. Достар, міне міне барамыз. Как Гренни өтіп кетті. Иә достар, Гренниді көрдік бәріміз. Енді мынаны ақтыра салайық. Болды достар, мен қазір ананы құмыраны құлата салғанымыз артық достар. Міне құмыраны құлата салайық. Грампа да келеді достар қайта. Кешіріңіздер достар. Иә достар, міне енді міне міне грампа мен Гренни келді. Екеуі де көрінсін. Екеуі де келді. Бізге барып ана жаққа баруымыз керек. Біз 3 минут болды уже. Міне алдымызға жетіп болған шығар. Достар алдап кетейік. Тез алдап, мына Гренниді ол затқа келеді, сондықтан құлатып кетейік бәрін. Мынаны құлатайық, қайта келген артық. Мына жақта достар көк. Осыны жаттап алыңыздар. Көк әшейін бізге керек. Мына тездетіп барып ашайық кілтті. Міне міне ашамыз қазір достар, міне барайық. Бұл достар ол грампа басқа жерде, сондықтан тез барып ашайық. Енді достар аштық. Ақтыра салдық кілтімізді де. Есікке қойып қояйық, әйтпесе грампаның дауысын естімеймін. Достар гитараны көріп тұрсыздар, өте тамаша, өздеріңіз білетіндей. Ана жақта жүрген достар кетті. Тез алдап кетейік осылай. Тез-тез алдап кетейік. Иә достар, енді алдап кеттік қайта. Тез алды, ойына қақпанды қойыпты. Достар, қақпанға түсіп кеттік байқаусызда. Біз бірақ көрмей қалған шығар, дем көрмеген шығар достар. Енді достар осы жақта сұққа қоя тұрамыз. Қазірше достар сұққа қоямыз. Иә достар, біз алдық қазірше затымызды. Тез барайық затымызға. Өттік достар. Енді барамыз. Гренни енді келе жатыр достар. Енді сол дауысқа келеді, ананы құлаттық қой біз. Міне қайшы табылды достар, бізге қайшы анаған ғана керек. Ал енді біз мына есікті бұзуымыз керек біз. Енді ақтыра салайық. Ол келе жатыр. Енді келіп достар артқа кетіп бара жатқан жасаңыздаршы. Енді артқа кетіп жатқан кезде біз атып тастадық ол Гренниді. Бірінші аттық Гренниді. Енді бізге біз Грандпаны атқан кезде бірақ бізге кілт керек болады. Тез-тез атып тастауымыз керек оны да. Келсінші. Бізде ойын қатып жатыр. Міне бізді көрді. Енді Грандпа келсін. Енді бізге кілт керек болады достар. Енді мынаны артқа құлату керекпіз. Енді мынаны алайық. Тек қана осы достар, тек қана мынаны ашып, тек қана көтерілмейсіздер төбеге. Оны ешқашан да жаттап алыңыздар. Ол жаққа бармайсыздар, керегі жоқ, жаққа барған қажеті де жоқ. Енді басташ достар, мынаны жаққа қойып, тездетіп, енді мынаны алайық. Сондықтан міне алдық. Иә достар, міне алдық. Міне достар. Міне енді достар бізге не керек екенін айтып кетейік сіздерге. Ол үшін бізге міне бізге қайшыға бару керек. Қайшыны істеп тастасақ болды. Сосын қайшыны істеген кезде бізге міне асып бана затымызды алайық достар. Сондықтан бізге керекті зат уже біз көкті аштық. Енді соңғысын барып ашып жіберейік. Біз барып анауымызды айналдырайық. Достар, біз өтіп кеттік достар. Лайк басып комментарий жазыңыздар достар. Иә достар, сау болыңыздар. Лайк басып комментарий жазып кетіңіздер деп айтамын сіздерге. Иә достар, бүгін достар видеомыз аяқталды достар. Лайк басып комментарий жазып отырыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар достар. Аяқтай саламыз достар. Сау болыңыздар.